Hello everyone, welcome to my channel. Ағылшын бастауыш сынып атты каналыма қош келдіңіздер. Және бұл таныстыру сабағым. Менің каналым кімдерге арналады? Каналымнан не көре аласыздар? Несімен пайдалы деген сұраққа жауап бере кетейін. Каналым ағылшын тілін үйренгісі келетіндерге және ағылшын тілін оқи алмайтын, ағылшын тілінің фонетикасын түсінбей жүргендерге арналады. Себебі ағылшын тілін қазақ тілімен салыстыра кететін болсам, қазақ тілінде 42 әріпті жаттаймыз, болды, сол оқып кетуге жеткілікті. Ал ағылшын тілінде 26 әріпті жаттап алып, болды, енді оқып кетемін деу дұрыс емес. Яғни 26 әріппен қатар екі әріптер қосылып, бір дыбыс шығаратын дифтонгтар, диграфтар бар, яғни 44 дыбыс бар. Міне, мен каналымда осы ағылшын тілінің әріптерін, дыбыстарды, яғни ағылшын тілінің фонетикасын оқуды үйрететін боламын, Алла қаласа. Және тек оқу емес, тағы да басқа көптеген пайдалы нәрселермен бөлісетін боламын. Каналыма тіркеліңіздер, ұнаса, лайк басып қолдаңыздар.